Бүгінде сауда үйіндегі өрт салдарынан зардап шеккен кәсіпкерлерге жергілікті атқарушы органдар жан-жақты қолдау көрсетуде. Соның бір түрі кәсіпкерлерге барлық қажетті құжаттар жеңілдетілген түрде ұсынылып жатыр. Абай облысының әкімі Нұрлан Оранхаев Ақшың сауда үйінің кәсіпкерлерімен кездесті. Жиын барысында өрттен зардап шеккен саудагерлердің бастамашыл тобы құжаттарды алу, келісім шарттар жасау, сауда орындарын бөлу және құруға қатысты сұрақтарды көтерді. Сегодня вы знаете, что уголовное дело расследуется департаментом полиции. Бүгін сіздер білесіздер, қылмыстық істі полиция департаменті тергеп жатыр. Әділет министрлігі сот араптамасының нақты сот орталығына екі сараптама тағайындады. Бұл электртехникалық және өрттехникалық сараптама. Осы сараптамалардың барлығы сәйкесінше өрттің себебін анықтау мақсатында жүргізіледі. Сараптамаларды қарау мерзімдеріне қатысты барлық заңда көрсетілген мерзімді белгіленетін болады. Егер біз ертерек сараптаманы аяқтай алсақ, сәйкесінше бұл туралы қосымша хабарлаймыз. Жалпы тергеу аясында негізгі ақпаратты өкінішке орай жариялай алмаймын. Барлығы тікелей бутиктерге қатысты. Олар ең жақын жерде орналасқан ғимараттар өртенді. Бүгін ол жерге кіруге тыйым салынады. Біз айғақтарды бұзудан қорқамыз. Сәйкесінше ведомстволар жедел тергеу тобы жұмыс істейді. Көше бутиктеріне келетін болсақ, өздеріңіз білетіндей жақын арада ашылу жұмыстары жүргізіліп, көше бутиктері қайтадан жұмысқа кірісті. Здание, которое сгорело, сегодня туда допуск запрещен. Қазіргі уақытта кәсіпкерлер өз тауарларын сата алатын жаңа орындар қарастырылу үстінде. Сондай-ақ кездесу барысында 2024 жылдың 3-ші 90-ында Семей қаласына коммуналдық азық-түлік базарын салу жоспарланған айтылды. Ситуация по золоту, вообще, почему был мной задан такой вопрос? Бастапқыда біздің ломбард өкілдеріне шығып, алтын жоқ деп айтқан кезде, әрине, алтын қайда және қайда кетті деген сұрақтар туындады. Сенбі және жексенбі күндері біз орталық полиция бөлімінде болдық, тергеушілермен жұмыс істедік. Бізге бокстар берілді. Ол бокстар біздің кассирдің мөрімен мөрленген, өрттен кейін қалған қалдықтар болды. Яғни мен тергеушіге бірінші сұрақ қойдым. Неге бізді жауапты орган мүшелері жібермеді деп? Олар ғимараттың құлауына ықтималдылығы жоғары екенін түсіндірді. Кілттері бар материалдық жауап адам келді. Ол тергеу органының өкілдерімен ашып көрсетті. Мен өрт сөндірушілердің алтынның балқу температурасы мен өрттің жану температурасын бекер сұрамадым. Міне біз кеше ашқан кезде өрт тенген фрагменттер болды және онда алтын түсті металдар бар. Вопрос задал следователь, почему нас руководители не допустили? Необходимость фонда, будем так говорить, созрела еще с самого начала. Қордың қажеттілігі қазіргі таңда әлі реттеліп жатыр. Әрине, бұл қайғылы жағдай орын алған күннен бастап қаншама кәсіпкерлердің жағдайын көріп жатырмыз. Сол өрт оқиғасы орын алған күннен бастап, кәсіпкерлермен кездесу барысында шынымен де жүріп жатқан кәсіптерінен түкте қалмаған кәсіпкерлер де бар. Осы жағдайда халқымыздан көмек қолын созғысы келіп, өз ұсыныстарын білдіріп жатқан тұрғындар да өте көп. Көп мөлшері әрине материалды тұрғыда көмек қолын созуға дайын. Мен қазіргі таңда басқасында жүрмін. Қала әкімі Нұрлан Темірұлына халықтың жанынан табылып, өз ұсыныстарын білдірді. Қазіргі таңда шығын есебі әлі де анықталып жатыр. Бізде қала әкімшілігі тарапынан зардап шеккен кәсіпкерлерді бірге толығымен жинап, жиналыс өткізу әзірге қиынға соғып тұрғанын айтады. Әрине, бұл кәсіпкерлер атынан бастамашыл бір топ құрылып, ортаға өз ұсыныстарын білдірсе, шешімді табуға бір оңай жол болары анық. Облыс әкімімен бірнеше өткен кездесулерден кейін тұрғындардың қай бағытта, қандай жағдайда бұл мәселені шешуге талпыну керек екенін толық түсініп байқағанын аңғардық. Және бүгін өздеріңіз байқағандай, бұл үлкен мәселені шешудің тиімді жолдарының бірі ол атамекен қорының ашылуы. Біз Аманат партиясының көмек қолын созуға дайынбыз. Жиналған әр қаражаттың тиынына дейін зардап шеккен кәсіпкерлерге жетуі тиіс. Қазіргі таңда кәсіпкерлерден қайтадан өз кәсіптерін жүргізуге деген жоспарлар қарастырылуда. Бұл жоспар облыс әкімінің қадағалауында жүзеге асады. Отдельно вот как бы инструменты будем формировать. Сонымен қатар облыс көлемінде мәслихат депутаттары зардап шеккен кәсіпкерлерге қор арқылы қаржылай көмек көрсетуге дайын. Бұдан бөлек өрттен зардап шеккен кәсіпкерлердің өтініштеріне сәйкес қосымша кеңес беру қолға алынған. Жиын аясында облыс әкімі азаматтарды жеке мәселелерімен қабылдады. Қабылдауда зейнет жасына дейінгі азаматтарды жұмысқа орналастыру мәселелері де талқыланды.